Сәлем, достар! Сіздермен мен, Луфи Плей. Және, достар, бүгінгі видеода бізде жаңа видео арналып. Ё-моё, Дарын, қара, арттан екен скелеттер. Достар, кеттік, тез заттарымызды ал, тез. Достар, біз жаңа заттар істедік. Иә, достар, біз скелеттер келетінін білгенбіз. Ё-моё, ұрма. Мә, ал, аш. Достар, біз білгенбіз және специально осындай, осыған керек болсын деп біз осындай нәрселерді істеп алдық. Бізге айтты, осындай скелеттер келеді деп, және біз дайындалып тұрдық, достар. И осы жақтан бізде супер мықты жанатын, еще мына жанады, білесің ба? Атқан адамға жанады ғой. Е, қараңыздар, ё-моё, тимей жатыр просто. Ух, тимей жатыр. Қазір түсемін. Еще мынау стрела бітпейді, достар, бір ақ стрела. Еще ол дейтін миллиардқа жетеді, лук сынға шейін жетеді. И бүгін бізде дейтін Қайсың ба? мощный видео. Ах! А, Ух, а! Сигатру. Да, өлтір мынаның бәрін. Тиді. Э, мені атпа. А, сенбес па? А, иә, сенбес. Достар, екі атқаннан өледі, прикиньте. Я, мені атпа, мен өлемін ғой. Өлем күтпей қалды. Мен золотой яблоко жеп жатқан жоқпын әлі. Крыса мына жақтан да. Құдай, тиді. Достар, иә, бұл видео дейтін мощный болады. И давайте қолмен өлтіріп тастап көрейін. Біреу Анау оқты. мен Анау да жанатын. Біреуде жанатын. Стрела болды ғой онда да. Шын ба, не? Мен қолмен өлтіріп тастайын біреуін. Достар, контент үшін. Достар, мен золотой яблоко, ё-моё. Достар, золотой яблоко слишком көп алғанбыз келесі жолы, және де біз келесі жолы көп алмаймыз деп шештік. И біз дейтін жабылып отыр ма, біз дейтін азырақ аламыз деп шештік. Иә, азырақ дегенде не, үшеу ақ алдық. И, достар, үшеудің өзі көп. Достар, көп па әлі? Ё-моё, әлі көп қой. Тебе. Мә саған, өлтірейік барлығын. Достар, келесі бөлімде не келсін бізге? Бірақ, конечно, біз шешпейміз не келетінін, бірақ не келгенін қалайсыз, достар? Просто комментарий жазыңыздар. Например, кейбіреулері, ой, ё-моё, кейбіреулері зомби келсін деп, бірақ біз зомби істеп тастадық, скелеттерді істеп жатырмық мен. И, может быть, келесі бөлімде бізде дейтін, например, иссушитель немесе дракон болуы мүмкін. Бірақ дракон слишком, иссушитель тоже, потому что оларды өлтіру бізге слишком қиын болады. Ух, өлтіріп тастадым алыстан келіп. Оп, бам саған! Сен көрдіңіздер ма, лучник деп ойын айтады. Мынандай десем, лучник. Өлтіріп тастадым біреуін. Е, қайдан зомби шыққан, зомби? Х. Зомби жүр ма, не? Жоқ. Достар, мынау бітпейді, айтып тұрмын ғой, мынау вообще бітпейді. Ең соңғысын өлтірейін. Мен соңғысын неге өлтір, не өлтір? А, ең соң, тоқташы, әлі бар. Давай, мен ана жаққа, сен мына жаққа. Давайте осы бірлеп. А, жоқ, жемеймін, достар, вообще. Достар, біздің бронямыз өте мықты, сондықтан енді біз жемей ақ қоюымызға болады. Сен өлтіріп тастадың ба? Ойбай, саған тиіп кетті. Мен жаңа ана өлтіріп. Достар, арнаға тіркеліп, лайктарын басып кетіңіздер. Қараңыздар, нешеуін өлтіріп тастадық. Е, анау не болып кетті? Қарап кетейік. Мынау не? Мына жақта зомби жүр, прикинь. Келесі бөлімде зомбилар қалып болған, походу, кетіп қалған ғой крысалар. Енді мына бөлімде сендер кете алмайсыңдар, себебі бізде мықты оружие вообще. Мына жақта қайтадан бір скелет жүр. Оп, оп, өлтіріп тастадым ба? Болды ғой да, дым жоқ қой. Потому что, достар, бізде біздің, походу. Походу, мына үйге келе береді сонда. Сыр өшіп ба? Опыт жинап алайық. Ох, короче, достар, бұл видео өте мықты болды, себебі маған өте қатты ұнады мына видео. Себебі біз скелеттермен қырылдық, достар, түсініп тұрсыздар ма, скелеттермен төбелесу бұл дейтін просто бомба. Еще қараңыздар, неше сүйектер бар, ё-моё. Не түсіп жатыр? Хватит. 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 Ой, ё-моё, профессионал. Ай. Ема, читак таптық да? Осы кәдімгідей жанасың да? Бұл воспламенение дейтін, если что, достар, чит, чит деп тұрмын. Книга, короче, зачарованияның. Сіздер просто воспламенение деп жазасыңдар мен мынандай неде. Мына жақта міне көрдіңіздер ма, мен жаздым, потому что мен істедім, сөйтіп жазасыздар, восп деп жазсаңыздар болады, шығып тұрады. И все, достар, барлығын істейсіздер. Арнаға тіркеліп лайктарыңызды басып кетіңіздер. Пау! Давайте, короче. И тоқтат, мынаны алып алайын, потому что менде 16-шы опыт болу керек. Обязательно. И памс, и памс. Все, 16 жоқ. И, достар, короче, енді барлығыңыз білесіздер. Мен жаңа, короче, андай не шығардым, сериал шығарып жатырмын, сериал бұл енді. Сондай, короче. Ондай сериал шығарып жатырмын. Аты дейтін әлі, атын тапқан жоқпын, потому что ол видеоны әлі салған жоқпын. Мен заранее осылай түсіріп тастаймын видеоларды, көрдіңіздер ма? И және де салып отырамын, например, ұйқыдан тұрғанда саламын сағат 7-де, потому что школға барамыз, және де сол школға барайын деп жатқанда салып жіберемін. И школдан келгеннен кейін салам. И міне, ал менің інім тоже школға барады. Ё-моё, қашан кетіп қалдым? А, всё, мына жақта. Менің тоже школға барады, и оның классы нулевой, да? 0-ші класста оқиды, короче. Ал мен 7-ші классқа барам, и төбелескім келіп тұр ма сенімен? Слишком көп урон кетеді. Мен просто яблоко жемей тұрмын. Яблоко жесем бар ғой, сен точно өлесің, ё-моё. Ё-моё, бітті қалып еді. Ё-моё. Тұр сол жерде. Ху-ху-ху. Ух, неге жанбайсың сен? Неге? А, сен читерсің, ё-моё. Нубик, ё-моё. Өлмейді, короче, достар. Короче, давайте я все. Давайте. Крыса. Давайте, короче. Қашам мен мынадан. Үйге кеттім мен. Кім бірінші үйге барады, сол молодец. Кім соңғы, сол лох. Давай, кім бірінші барады екен? Келе жатыр, әлі алыста, алыста келе жатыр. Тамақ жеп алайын. Все, мен бірінші кірдім. Все, давайте.